Өңірде жылыту маусымына қызу дайындық жүріп жатыр. Ал төтенше жағдай департаментінің қызметкерлері газдан улану тұрғын үйдегі өртті болдырмау мақсатында алдын ала шараларын да бастап кетті. Уланудың негізгі себептері қандай? Қауіпті болдырмас үшін не істеу керек? Тілші айтады. Жыл басынан бері облыс бойынша 450-ден аса өрт тіркелді. Оның тең жартысы тұрғын үйлерде. Өкінішке қарай 7 адам тілсіз жаудың құрбаны болды. Өткен аптаның өзінде тұрғын үй секторларында 12 өрт оқиғасы болып, бір адам ажал құшты. Көп жағдайда қызыл жалын электр жабдықтарын монтаждау, отты дұрыс пайдаланбау кезінде тұтанып жатады. Қыстың жайын ерте ойлаған мамандар аязды күні далада қалмас үшін қазірден бастап қамдану керектігін айтады. Қыс басталмай тұрып, мұржаларымызды тазартып алуымыз қажет. Ол бірінші, ең маңыздысы. Егер сіздің үйінде жана болмаса, онда сымдарын тексеріп оған назар аударыңыз. Көбінесе бізде үйлеріміз көне халқымыздың, сондықтан олардың сымдары нашарланып, нашарланып пайдалануға келмейді. Сол себепті сымдар тексеріп алған дұрыс болар. Үйдің ақаулы электр жабдықтарын ұстаңыз. Егер үйде жылқыштар болса, жаңа обогреватель дейді ғой, оларды жаңа перделердің алдарына қоймай, және басқа жаңғы заттармен, материалдармен алыста қыстау қажет. Былтыр жылыту маусымында ыстан уланудың 4 жағдайы тіркелді. Біреуі қалада, қалғаны Хромтау мен Қобда аудандарында. Негізгі себептері пеш пен газ қазандығын дұрыс қолданбаудан. Әсерінен 7 адам зардап шекті. Сонымен қатар пәтерде газ баллондары жарылуының 3 жағдайы тіркелгені есімізде. Салдарынан үй қирап, қаза тапқандар да болды. Қайғылы жайттарды болдырмау мақсатында қарапайым ғана ережені естен шығармаған жөн. Газ баллондарды автомобильді газ құю станциясына құюға болмайды. Техникалық жағынан мұндай баллондарды толтыруға арналмаған. Оған әдейі бізде ондай баллон толтыратын жер болу бар. Екінші, қыста толтырылған газ баллонды жылытуға, қыздыруға болмайды. Өткені кейбір жағдайларда толтырылған немесе зақымдалған баллондар жарылуы мүмкін. Егер де сіз газ баллонды қолдансаңыз, оны тұрғын үйден ғимараттан қабырғасына қарай жылжыту керек. Осылайша жарылыс кезінде ешкім зардап шекпейді және тұрғын үй толықтай қалуы мүмкін. 2015 жылдан бастап пәтерлерге арнайы дабыл құрылғыларын орнату міндеттелген болатын. Былтыр әлеуметтік жағынан аз қамтылған 2000 отбасының пәтеріне төтенше жағдай мамандары дабыл құрылғыларын тегін орнатып берді. Бұл келер қауіптің алдын алады. Утечку угарного газа обнаружить невозможно. Ыстан улануда арнайы құрылғының көмегінсіз алдын ала болжай алмайсыз. Себебі ауаның түсі иісінің өзгергені байқалмайды. Осы себепті түрлі жайттардың алдын алу үшін дабыл құрылғыларын қондырған дұрыс. Ал жалпы улануға келетін болсақ, адамның бастапқыда бас айналып жүрегі айнайды, әлсіздік пайда болады, дем жетпей қалуы да мүмкін. Бұл белгілері ары қарай жалғасып уланудың ауыр кезеңдеріне өтіп кетуі мүмкін. Байқаған сәтте терезені ашып ауаны тазарту қажет және жедел жәрдемге жүгіну керек. Айта кетейік, қазір мамандар үй-үйді аралап, тұрғындарға қауіпсіздік ережелерін түсіндіріп жүр. Жансая Абдыкарым, Самат Халекенов, Ақтөбе телеарнасы.